Ассаламу алейкум, ТДК Қырғи Карнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алда көретіндеріңіз. Ресей тарапынан келетін топан су ағыны сәуір айының 2-10 күндігінде күтіледі. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаменті ақпараттық аналитикалық тобының аға инженері мәлімдеді. Ақтөбе облысы Ойыл ауданының 15 мыңнан астам тұрғыны сыртқы әлеммен байланыссыз қалды. Су тасқыны кезінде облыс орталығына қатынайтын көпір тіректері салмаққа төтеп бере алмай опырылып құлады. Оралда жайық өзенінің жағалауын бекіту жұмыстары қарқын алды. Комментарий шағын ауданында ұзындығы 600 метр, биіктігі 1,5-2 метр болатын бөгет жасалуда. Бишімбаевтың соты әлі жалғасуда. Бұл жолы сотта марқұм Салтанаттың құрбысы Аида Ахмедина мен жазысқан WhatsApp-тағы SMS хабарлама оқылды. Онда Нүкенова құрбысына адвокат керек деп жазады. Сондай-ақ Салтанат Нүкенова күйеуі Қуандықтың оны ұрып соққанын, фото суретін ағасы Айтымға жібергенін, кейін олар төбелескенін баяндайды. Ал Бишімбаев бопсалаудан қорқып, Нүкенованың жалаңаш бейнесін түсіруді талап еткен. Күні кеше әйелін аса қатыгездікпен өлтірді деп айыпталып жатқан Қуандық Бишімбаевтың сотында марқұм Салтанат Нүкенованың мүрдесіне медициналық сараптама жүргізген сарапшы Тахир Халимназаровтың жауабына куә болған едік. Сарапшы Нүкенованың денесіне жасалған жарақаттарды манекенде сызып көрсетті. Онда бас сүйегі мен бетіндегі іздер көрсетілді. Марқұмның бетіне, бас сүйегіне 12-13 рет соққы тиіп, соның бәрі жиналып, өлімге әкеліп соққанын айтты ол. Марқұмның мұрны да сынған. Нүкенованың мұрнын унитазға ұрып сындыру мүмкін дегенді айтты. Ол адам унитазға өзі құлап, мұндай ауыр жарақат алуы мүмкін емес дейді ол. Бұған дейінгі соттарда сотты болып жатқан Бишімбаев әйелі Салтанат унитазға өзі құлап жарақат алған дегенді. Сондай-ақ сарапшы Халим Назаров Салтанатты мойында қылқындыру белгілері барын да айтты. Ал бүгінгі сот отырысында марқұмның құрбысы Аида мен WhatsApp-тағы жазбалары жария етілді. Өткен жылдың 19 сәуірінде Салтанат құрбысына адвокат керек деп жазған. Он не даст мои вещи, не отдаст мои вещи. Мне надо с кем-то приехать. Ол менің заттарымды бермейді. Мен біреумен келуім керек, немесе әкеммен, ағаларыммен. Мен бәріне дайын болуым керек. Мен жай ғана заттарды алып кетуім керек. Оданары марқұм Салтанат құрбысына күйеу Қуандық оны ұрып соққан фото суретін ағасы Айтымға жіберген, кейін олар төбелескенін де жазады. Ал Бишімбаев бопсалаудан қорқып, Нүкенованың жалаңаш бейнесін жазуды талап еткен. Он сказал, не отпустит. Ол жібермейтін, менің отбасымда соққы іздері көрінетін фото сурет бар екенін, біз оны жариялаймыз деп бопсалап, одан ақша талап етуіміз мүмкін екенін айтты. Мен оған құбыжықсың деп айттым, бірақ ол мені видеосы жібермейтінін білдім. Сондай-ақ марқұм Бишімбаев оның әр қадамын, әр хабарламасын, қоңырауын бақылайтынын жазады. Айтқанын істемесе жанжал болатын, Бишімбаевтың кез келген жерде айғайлап, қорлай салатынын да айтқан. Ал Алматыға кеткісі келген үшін күйеуі Қуандық шашын жұлып алғанын жазған. Салтанат құрбысынан отбасында болып жатқан бұл жағдай туралы ешкімге айтпауын жылап өтінген. Естеріңізге сала кетейік, Астананың қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында Қазақстанның ұлттық экономика экс-министрі Қуандық Бишімбаевтың ісі бойынша процесс жүріп жатыр. Ол өзінің әйелі Салтанат Нүкенованы ерекше қатыгездікпен өлтірді деп айыпталуда. Сотталушылардың орындығында қылмысты жасырды деген күдікке ілінген оның туысы Бақытжан Байжанов та бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ресейден келіп жатқан тасқын судың қаупі әлі сейілген жоқ. Қазгидромет басқарма басшысы Серік Ибраевтың айтуынша, еліміздің Атырау және Батыс Қазақстан облыстарында су тасқынының екінші толқыны енді басталады. Ресейдің Ириклин су қоймасынан бір апта бұрын бірінші кезеңі жеткен болатын. Екінші толқыны енді бір аптадан соң жетеді деп күтілуде. Қазгидромет өкілдері журналистермен өткен баспасөз мәслихатында алдағы 3-5 күнде Қазақстанның басым бөлігінде жауын шашын болатынын хабарлады. Бұған дейін ауа райын болжаушы ұйым өткен жылдың 1990-да әкімдерге биылғы көктемде судың көп болатын ескерткен, алайда оған құлақ асып, тасқын суға қамданған әкімдердің жұмысының нәтижесін көзіміз көріп отыр. Еліміздің 10 өңірін су басты. Төтенше жағдай жарияланып, халық сумен әлек болып жатыр. Қарғын судың әлегінен соң өзендер арнасынан асып тасып, ауыл аймақтарды су басуда. Онсыз да шекаралас жатқан жайықтан қауіптеніп, су тасқынымен күресіп жатқан батыс жұрты тағы да әбігерге түсетін түрі бар. Қазгидромет өкілдерінің айтуынша, Ресейден келіп жатқан тасқынның қаупі әлі сейіле қойған жоқ. Алдағы бір аптадан соң Атырау мен Батыс Қазақстан облыстарында екінші кезеңі басталады. Екінші толқыны енді басталып жатыр. Өйткені жаңа Ирикла су қоймасы бар, жаңағы жайық өзенінің бойында жоғары жағында орналасқан Ресей Федерациясында. Одан ол жақтан жаңағы су тасталымдары
сыңғырлау шыңы бір аптаның көлемінде өтіп кетті. Енді ол сулар біздің аумаққа бір аптаның көлемінде жетеді. Яғни Орал, Батыс Қазақстан облысына. Ал Атыраудағы жағдайды бақылап жүрген премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев пен облыс әкімі Серік Шапкенов жайық өзені бойын тікұшақпен әуеден барлап, жергілікті халықпен кездесуінде су тасқынынан қорғануға ауыл жастарды тартуға жеттігін айтты. Ауылдың қанша баласы бар? Кіммен сөйлесу керек, соны алдыртайық. Бірақ кетіп қалмасын, елмен бірге жүрсін. Сондай-ақ ауа райын болжаушылар алдағы 3-5 күнде Қазақстанның басым бөлігінде жауын-шашын жауады деп отыр. Солтүстік, орталық, шығыс өңірлерде кей күндері толассыз жаңбыр жаууы мүмкін. Бұл арнасынан асып жатқан өзендер мен су қоймаларына қосымша ауыртпашылық болатыны сөзсіз. Бүгінгі күні солтүстік Қазақстан облысының Сергеевка су қоймасы 180% толып кеткен. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша өңірде ауыл тұрғындарын алдын ала қауіпсіз жерлерге көшіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көктемде су басып әбігерге түсіп жатқанда алдағы жазда кей өңірлерде қуаңшылық болуы мүмкін. Жекелеген облыстарда, аудандарда яғни қуаңшылық орын алуы мүмкін. Себебі бізде жауын-шашын ол жергілікті, яғни локальный явление. Сондықтан қуаңшылық жекелеген аудандарда, облыстарда болуы мүмкін. Жауын-шашын мөлшері, яғни маусымда, июнь айында біз нормадан төмен деп болжап отырмыз. Алайда Қазгидрометтің өкілі бұл болжам әлі де нақтыланатынын айтады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ресей тарапынан келетін топан су ағыны сәуір айының 2-ші 10 күндігінде күтіледі. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаменті ақпараттық аналитикалық тобының аға инженері мәлімдеді. Соңғы тәулікте жайық өзенінің деңгейі 2 сантиметрге көтеріліп, 7 метр 13 сантиметрге жетті. Еске салайық, қауіпті деңгей 8,5 метр. Бүгінде Ресейдің Орынбор қаласында орналасқан Ирикла су қоймасына келетін су көлемі секундына 1300 текше метр. Қазіргі уақытта Орал қаласынан бөлек Бәйтерек, Теректі, Ақжайық, Бөрлі аудандарында суды бақылау жұмыстары жүргізілуде. Төтеншеліктер жайық жағасындағы елді мекендерде тәулік бойы кезекшілік етіп, тұрғындарды уақытынан бұрын эвакуациялау жұмыстарын жүргізуде. Соңғы тәулікте 3 адам эвакуацияланды. Қазір облыс бойынша 161 эвакуациялық пункт бар. Оның 19-ында адамдар орналасқан. Жалпы саны 1800-ден астам орналасқан. Оның жартысы балалар. Осы су тасқынынан зардап шеккен адамдарға көмек ретінде кеше 9 сәуір сағат 6-да Қырғызстан республикасынан 4 фура келіп жетті. Жалпы көлемі 80 тоннаға дейінгі киім кешек, төсек орын, тамақ келіп жетті. Ақтөбе облысында 9 жастағы бала еріген суға толы шұңқырға батып кетті. Қайғылы оқиға Әйтеке би ауданы Белқопа ауылында болды. 4 бала сыртта ойнап жүрген кезде бірі тайып кенеттен суға құлаған. Достары оған көмектесе алмай, ересектер келгенге дейін бала қайтыс болды. Жасөспірім отбасындағы 3 баланың үлкен екен. Аудандық полиция бөлімі тергеу жұмыстарын жүргізуде. Көктемгі су тасқыны мен жалпы жағдайды ескере отырып, ата-аналар мен мұғалімдердің балалармен көбірек сөйлесіп, түсіндіру шараларын жүргізуін сұраймыз. Біз де өз тарапымыздан бұқаралық ақпарат құралдары арқылы алдын алу шараларын жүргіземіз. Ақтөбе облысы Ойыл ауданының 15 мыңнан астам тұрғыны сыртқы әлеммен байланысыз қалды. Су тасқыны кезінде облыс орталығына қатынайтын көпір тіректері салмаққа төтеп бере алмай опырылып құлады. Әкімдік зардап шеккендер үшін понтондық өткел ұйымдастырып, қорғаныс министрлігі арнайы техника бөлді. Қонаев қаласынан жеткізілген жылжымалы көпір арқылы әскери инженерлер қазіргі кезде тұрғындарды құтқаруда. Бір понтон 60 адамға дейін, сонымен қатар салмағы 40 тоннаға дейінгі жүктерді тасымалдауға болады. Біздің басты міндетіміз Ақтөбе облысы Ойыл ауылындағы табиғи апатқа байланысты паром өткелін жабдықтап, халыққа көмек көрсету. 2 күн ішінде 500-ге жуық адам салмағы шамамен 7-8 тонна жүк тасымалданды. Біз күн сайын таңертеңнен кешке дейін қызметімізді атқарамыз. Кеше 23:30-ға дейін жұмыс істедік. Осы елді мекенге бар күшімізбен құралдарымызды жұмсап көмектесеміз. Ал Атырауда жайықтың су деңгейі 36 сантиметрге дейін көтерілді. Осылайша су тасқыны басталғаннан бері жалпы көтерілу деңгейі 285 сантиметрді құрап отыр. Бұл туралы Атырау облысы бойынша Қазгидромет мекемесі хабарлады. Гидрологиялық мониторинг деректері бойынша 2024 жылғы 10 сәуірде таңғы сағат 8-дегі жағдай бойынша Индербор кентіндегі гидропостта су деңгейінің көтерілуі 27 сантиметр болса, Махамбет кентінде су деңгейі 45 сантиметрге көтерілді.
Жайық онымен 13-ші сәуір аралығында көтерлет деген болжам бар. Себебі Ресейден ағып келетін су шамамен осы уақытта Батыс Қазақстан облысы аумағына жетеді. Осы орайда қаладағы Жайық өзенінің шахардағы жағалауы төменгі тұстарындағы бөгеттерді биіктету жұмыстары жалғасуда. Тақырыпты тілші толықтырсын. Қазір біз өздеріңіз көріп тұрғандай Курени ауданындағы дамбыдамыз. Бұл жерге шамамен дамбыны метр жарымға биіктету жұмыстары жүргізілуде. Жауапты мекеме өкілдерінің мамандарының айтуы бойынша түнгі уақытта бұл жерге топырақтар жиналатын болса, күндізгі уақытта шамамен 10 тоннаға дейін 70-ке жоқ техника оны нығыздау жұмыстарымен айналысады. Бұл жұмыстар шамамен 3 күнге жалғасуы мүмкін. Мүмкіндік болса, одан ары қарай биіктету жұмыстары жалғасады, дейді сала өкілдері. Қалада су басу қауіп төніп тұр. Ресейде өзендерін ашып беруіне байланысты суды дейтін көп секундтан ағыспен жіберіп жатыр. Қазір таңда шатыспасам 1600 метр куб секундына су келіп жатыр. Енді сол қауіпсіздік мақсатында қауіп қатердің алдын алу мақсатында қазір таңда каналдарды биіктету жұмыстары жүргізілуде. Қала бойынша ең төменгі нүктелерде. Ол ең төменгі нүктелер қазір таңда Курени ауданы болып табылады. Сонымен қатар Юнацов станциясы. Осы екі аумақта қазір сол нүктелерді биіктету бойынша, каналдарды биіктету бойынша тиісті жұмыстар атқарылуда. Сол жұмыстарды атқаруға 70 техника жұмылдырылған және техника өте алмайтын, кіре алмайтын жерлерге әскерлердің күшімен, солдаттардың күшімен, сонымен қатар еріктілердің күшімен қапшықтан құм жаса, құмға қапшық салып, яғни мешкатар дейміз ғой, сол қапшықтарды қою арқылы каналдарды биіктету жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда каналдың бұрынғы биіктігі 3 метр болса, қазір 1,5 метр биіктікке көтеріліп жұмыстары жүргізіліп жатыр. 4,5 метр биіктікке дейін болатын болады. Курени ауданындағы бұл аумақта шамамен 3000-нан аса адам тұрады. Олардың қауіпсіздігі басты назарға алынған. 20 шақты құрылыс компаниясының 200 арнайы техникасы өзен жағасындағы бөгеттерді биіктетіп жатса, бұл жұмыстар тәулік бойы орындалуда. Ал Жайық арнасынан шығып жайыла бастаған. Қазгидромет өкілдерінің облыстағы мамандарының айтуы бойынша Жайық өзеніне күніне шамамен 10 сантиметрге көтерілуде. Қазір біз жағада тұрмыз. Мәселен, осыған дейін 20 метр ара қашықтықта өзен ағып өтсе, қазіргі жеткен деңгейін өздеріңіз көрулеріңізге болады. Осы ауданның тұрғындары Жайықтың бұлай сағасын жайуы соңғы рет 2011 жылы байқалғанын айтады. Тілсіз жаудан қорқыныштың бар екенін де жасырмаған тұрғындар өзен жағасына келіп жағдайды көзбен көріп жүр. Қорқынышты, қатты ағысына бөгетті жарып кетеме деп ойда келеді. Бірақ барынша жұмыс жүргізіліп жатыр екен. Оңай болмай тұр. Буынып түйініп дайын отырмыз. Жай жағасындағы 55 бау-бақша серіктестігінде 10 мың адам тұрады. Қала әкімдігі тұрғындардың қауіпсіз жерге көшуін қазірден бастап ескертіп жатыр. Азаматтық қорғаныс туралы заңға сәйкес сейсенбіден бастап саяжайлардағы жарық пен көгілдір отын ажыратылды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабырев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтау гарнизонынан 300-ден астам теңіз жаяу әскері су тасқынымен күресу үшін Атырау облысына аттанды. Олар Махамбет ауданында көмектесетін болады. Жауапты сәтте қазақ әскері халық пен инфрақұрылымды қорғауға төтенше жағдайларда жедел іс-шараларға дайын екенін көрсетеді. Аумақта қауіпсіздікті қамтамасыз ету, сондай-ақ зардап шеккен аймақтарды қалпына келтіру үшін шұғыл және тиімді шаралар жасалуы тиіс. Бұл ретте әскери техниканың, жеке құрамның және инженерлік мүліктің әртүрімен теңіз жаяу әскерлерін апатты аймақтарында тез және тиімді жылжыту үшін біріктірілген тәсілдер жүзеге асырылады. Айта кетейік, су тасқынына қарсы күресте теңіз жаяу әскерлерімен бірге басқа да бөлімшелер қатысып, қиын кезеңдерде бірлік пен ынтымақтастықты ту етеді. Атырау облысы Құлсары қаласының тумасымын. Қазіргі уақытта 390 теңіз жаяу әскер бригадасының әскери қызметтік борышымды өтеп жатырмын. Елімізде болып жатқан қиыншылықтарда 390 теңіз әскер жаяу бригадасы Құлсары қаласына көмегін қол ұшын созбақ. Оралда су басу қаупі жоғары аумақтарда тасқынға қарсы күрес шаралары жалғасуда. Қалалық әкімінің баспасөз қызметі хабарлағандай, шаһардың бірнеше шағын ауданында Жайықтың жағалауы бекітіліп жатыр. Әріптесім Айым Сүлейменова Зашаған кентіндегі Коминтерн ауданында болып жұмысшылармен тілдесіп қайтты.
Қала аргесіндегі комментарин шағын ауданында жайықтың жағалауын нығайту жұмыстары қарқын алған. Біз тұрған бөгеттің жалпы ұзындығы 600 метр болса, биіктігі шамамен 1,5-2 метрде болады. Қазіргі күні 5000 қапқа құм салынып, текшеленіп қойылған. Бұл жұмыстарға жеке құрам, коммуналдық сала қызметкерлері, жалпы қала тұрғындары мен еріктілерді қосқанда 100-ге жуық адам жұмылдырылған. 99-250 әскери бөлімі Алматы қорғаныс бригадасы 30 әскери қызметші Орал қаласы Комментарин районында дамбы жағалауын су тасқынынан қорғау бойынша жұмыстар атқарылды. Осыған дейін бір ай көлемінде күні және түні барлық Батыс Қазақстан облысы бойынша райондарға атап кетсе Қаратөбе, Жымбиті және де осы Байтерек аудандарында жұмыстар атқарылды. Жұмыс барысында әскери қызметшілер белсенділік танытып және елмен халықпен бірге екенін көрсетіп ары қарай да шараларға белсене қатысуда. Зачаганск кентіне қарасты Комментарин шағын ауданында 900-ге жуық адам, 240-қа тарта үй бар. Елді мекен жайықтың жағалауына жақын орналасқан. Тасқынға тосқауыл қою мақсатында бөгет соғылып жатыр. Қала тұрғындары мен күш біріктірген сала өкілдері 5 сәуірде басталған жұмысты осы аптада аяқтауды жоспарлап отыр. Комментарин шағын ауданында қазіргі су басу қаупін алдын алу шаралары жүргізілуде. Жалпы осы шағын ауданның бойымен бізде жайық өтіп жатыр. Енді қазір таңда атқарылып жатқан жұмыстарға сәйкес бізде бөгеттерді нығайту, жаңа көтеру, сонымен қатар жаңадан бөгет салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ жағалауды нығайту жұмыстарына 40 техника жұмылдырылған. Бүгінде Комментарин тұрғындары өз баспаналарында. Онда электр жарығы мен көгілдір отын беру қызметі тоқтатылған жоқ. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Хаймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Қала іргесіндегі Жалаева ауылдық округінің тұрғындары су тасқынына қарсы күреске дайындық үстінде. Жергілікті әкімдік қараша халықпен бірге бөгет тұрғызу, жағаны бекіту жұмыстарын жүргізуде. Жайық арнасынан тасса, жалаевтықтардың жағдайы мүшкіл болмақ. Қала іргесіндегі Жалаев елді мекені тасқын суға тосқауыл қойып жатыр. Селолық округ әкімінің айтуынша, жағалауды бекіту, бөгет тұрғызу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Тасқын су бойынша енді біздерде келесі жұмыстар атқарылып жатыр. Енді өздеріңіз көргендей, біздерде Жылаев селолық округ бойынша 5-6 қауіп жерлеріміз бар. Со бүгінгі таңда жалпы біздер сол жерлерге осы құмда келіп, қапшықтарда келіп, сол жерлерді бәрін көтеріп жатырмыз. Еске салайық, сәуір айының бел ортасынан бастап көршілес Ресей тарапынан жайық өзеніне келетін су көлемі артады, бірақ әзірге бұл болжам ғана. Жергілікті халық жандарын шүберекке түйіп отыр, себебі сайға жиналған су көлемі күннен күнге артып келеді. Жергілікті тұрғындар осындай бағанаға белгі салып қойған. Тұрғындардың айтуынша, кеше бұл деңгей 40 сантиметрді құраған, бір тәулікте плюс 10 сантиметр. Бір жұмадай әзірлендік, қорқамыз, қиын, болашақ не болатын білмеймін. Мұнау бірінші рет, мұнандай болып тұрған бірінші рет. Менің өзім қазір 79 жастамын, өмірімде осындай көп судың келгені, бұрын ондай болған жоқ. Еркебұлан Серкілі, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында су тасқынынан зардап шеккен тұрғындар баспанасыз қалды. Барар жері басар тауы жоқ халық эвакуациялық пункттерді жағалап жүр. Теректі ауданы Подстепное ауылы тұрғыны қиын жағдайға тап болды. Оның үйі топан судан жарамсыз болып, апатты деп танылған. Берік Құлымбаев Подстепное ауылының тұрғыны. Бүгінде қария эвакуациялық орындарды жағалап жүр. Осыдан бірнеше күн бұрын су тасқыны кезінде үйі суға кетіп, апатты деп танылған, тілсіз жау баспанаға еніп, жиһаз мен техниканы істен шығарған. Үйге кірген су терезеден ағып жатыр. Қатының бәрі кетті. Қара денегім, телевизорым, материалный машина, аяқтарағы астында қалды ол. Ала алмай отырмыз, шкафтарымызды ала алмай отырмыз. Кіргізбейді үшін айтты, комиссия келіп, кірме астында қаласың деді. Қарияның айтуынша, 2011 жылғы су тасқыны кезінде де үйі су астында қалыпты. Бірақ ол кезде ахуал қазіргідей мүшкіл емес еді дейді. Айтуынша, мемлекет берген 50,000 теңгелік жәрдемақыға жөндеу жұмыстарын жүргізіпті. Ал бұл жолы үйді сүруге тура келеді, себебі ол жерде тұрақтау тіптен мүмкін емес. Өздеріңіз көріп тұрғандай, су тасқынынан зардап шеккен үйдің төбесі опырылып, қабырғасы қақырап, іргетасы сөгілудің аз-ақ алдында. Бұл жерде бір минутта тұруға болмайды, себебі кез келген уақытта бұл жерде бұл үй опырылып түсуі мүмкін.
Әпсетте баспанасынан айырылған қария бағалау комиссиясының шешімін күтіп отыр. Қортынды шыққаннан соң ақсақал жаңа қонысына көшеді. Еркебұлан Серкілі, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Атырауға Алматыдан 500 мың данна қап жеткізілді. Олар су тасқынынан зардап шеккен елмекендерге жөнелтілді. Қазіргі таңда Алматы, Астана қаласында атыраулықтарға арналған гуманитарлық көмекті жинақтайтын қойма жұмыс істеуде. Айта кетейік, күшіміз бірлікте акциясы аясында 3 күнде 45 тоннадан астам гуманитарлық көмек жиналған. Қазір бізде қалада, Атырау қаласында 22 координатор бар. Бір координаторда 5 участок бар. Әр участокке 5 мың штуктан таратылып жатыр. Оны тарататын координаторлар. Және бізде Махамбет ауданы, Индер ауданына берілді. Басқа да аудандарға да осы қапшықтар беріледі. Біздің азаматтар бәрі жан-жақтан атсалысып, осы неге байланысты өздерінің көмектерін тигізіп жатыр. Астана қаласынан да азаматтар қазір осы неге қосылып, біздің Атырауға көмектесіп жатыр. Ақтөбе облысының Ырғыз ауданында жергілікті төтенше жағдай жарияланды. Аудандағы жолдарды су басқандықтан 6 ауылмен көлік қатынасы жоқ. Сонымен қатар бірнеше үйді су басып, электр қуатын беруде қиындықтар туындады. 4 ауылдық округте жайылымдар мен қыстауларда мал өлімі тіркелді. Қырылған малдың нақты саны су басылғаннан кейін белгілі болады. Су тасқынының кесірінен келтірілген шығынды анықтау үшін ауданда арнайы комиссия жұмысын бастады. Бүгінгі күнге облыстың 6 ауданы мен Ақтөбе қаласында жергілікті төтенше жағдай жарияланды. Ақтөбе су қоймасының қақпағы зейнеттегі қызметкердің көмегімен ғана ашылды. Зейнеткер туған жерін су тасқынынан аман алып қалды десе де болады. Шыңғыстау Абдиев мамандығы бойынша техник-механик. Ақтөбе су қоймасында 36 жыл краншы болып жұмыс істеген. Өңірде су тасқыны басталғанда қазводхоз мамандары бөгеттің бір ғана қақпасын ашқан. Әр қайсының өткізу қабілеті секундына 600 текше метрге тең, барлығы 5-еуі бар. Үлкен ағынға байланысты олар судың қашыртқысын 2 есеге арттыруға шешім қабылдады. Екінші жапқышты ашу үшін мосылық кранды жылжыту қажет болған. Алайда салмағы 126 тонналық машина тежегіш қалқандарымен рельстерді кептеліп, істен шыққан. Пайда болған ақауларды тез арада тек Шыңғыстау Абдиев қана түзете алды. Төтенше жағдайды жеңуге оның кәсіби шеберлігі мен көп жылдық тәжірибесі көмектесті. Зейнеткерді қазсушарға жұмысқа оралуға шақырды. Құрылыс құрылғаннан бері осында жұмыс істеймін. Әуел жұмысшы болдым, артынан кранды игеріп, суды ашып жабатын крановщик болдым. 36 жылдың ішінде бұнда 2 күн су бірінші рет келіп тұр. Бізде 93 жыл ең көп су болғанның өзінде секундына 1250 куб па солай келіп еді. Мынада да 1700 куб келді секундына. Биыл ең мықты жойқын су болды. Мықты көп су келді. Жаңа 12 сағатта біздің водохранилище толды. Бірақ соның алдын ала жұмыстарының арқасында уақытында суды ашып жіберіп, қауіп төніп тұрды негізінде. 10 сантиметр қалдыр. Бірақ соның бәрін алдын ала ашып, үлгеріп, бәрін жаңағы уақытында жіберіп, қауіптің қазір бетін сейіліп, әйтеуір суды уақытында бәрінде регулярдетіп алып қалдық. Маңғыстаулық оқушы Нұрасыл Игілікұлы көпке үлгі. Ол қобдишаға жинап жүрген бар ақшасын Құлсарыдағы су тасқынынан зардап шеккендерге берді. Жүрегі мейірімге толы Нұрасыл тасқын су басқан қаланы әлеуметтік желіден көріп, көмек қолын созуға асыққанын айтады. Осылайша ол Ақшұқыр ауылында жиналып жатқан гуманитарлық көмекке өз үлесін қосыпты. 10 жастағы бала қобдишасында болған 3000 теңгені апарып табыстаған. 4-ші сыныптың оқушысы анасы күн сайын берген қаражатты бір ай бойы жұмсамай жинап жүрген. Қаршадай баланың әрекетіне сүйсінген азаматтар оны видеоға түсіріп, желіге жүктеген. Мен мамам сабаққа тиын берет, тамақ алып же, самса алып же деп. Сосын мен оларды кабинетіме салып жинай бердім. Атыраудағы қиын жағдайды естіп, көмектескім келді. Ақшұқырда көмектесіп жатырғанын естідім. Сосын мен кабинетімдегі тиындарымды алып, апарып бердім. Оралда осы аптаның соңында жол жөндеу жұмыстары басталды. 100-ден аса көшенің тас жолын қалыпқа келтіру шаралары осыдан қара күзге дейін кезең-кезеңмен жүзеге аспақ. Толығырақ алдағы сюжетте.
Там же таш шарат. Көктем сайын ағылған су асфальттың да соры. Оралдық жол жөндеу мекемелері осы ойықтарды тегістеу жұмыстарын қолға алды. Әзірге таш жолда шұңқырларды бітеу шаралары басталады. Күн жылысымен шаһар көшелеріне орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Жұмыстың уақыты дұрыс орындалуын тексеру мақсатында қала әкімі бірнеше жол учаскесінде болып құрылысқа дайындықты бақылаған. В текущем году по городу Уральск планируется. Шұңқырларды бітеу жұмыстары міне басталады. Некрасов мен Құрманғазыдан ары қарай Белгір көшесіне дейін жұмыстар қолға алынады. Қажетті материалдар жеткілікті, жұмыс қолы да бар. Мемлекеттік сатып алу конкурсының жеңімпаз болып, ДСК приоритет компаниясы мен адаларына жауапкершілігі шектеулі серіктестігі танылған. Жол қызметі қазір қала көшелеріндегі шұңқырларды бітеуге техникасын сайлап алған. Кең ауқымды құрылыстар енді басталады. Биыл жалпы облыс орталығында 70 шақырымнан аса жол жөнделеді деп жоспарланып отыр. Жолдың сыйқын сөретеу қиын. Дәл биылғыдай тозғанын бұрын сонда көрмеппін. Көрдің бе, қандай кейіпте екен? Шұрық тесік көлігім сына береді. Жолды қалыпқа келтірмейінше көлігімізді жөндету босқа шығындалу деп есептеймін. Тез арада құрылыс басталуы керек деп есептеймін. Деген проспекттерде тесіктер бар. Вроде бы налог төлеп жатырмыз деген. Жолдарды тағы да жөндеу керек. Нақты тоқталсақ, облыс орталығындағы 100-ден аса қала көшесінде шұңқырларды бітеу жұмыстары атқарылады. 11 көшенің жолына күрделі жөндеу жүргізілсе, 20 көшеде ағымдағы жөндеу жұмыстары орындалады. Ол шұңқырларды бітеу Абай даңғылынан Ескі соборға дейін, Белгер көшесінен Шевченконың арасында және Карбышев кердері мен Молдағалиевсінде бірнеше көшеде орындалады. Ал күрделі жөндеу Сейфуллиннен Мұхит көшесі аралығы, Телеграфная мен Жақсығұлов және Пушкин мен Хамида Чурина тағы да басқа көшелерде жүргізілмек. Естеріңізге сала кетейік, 2023 жылы қала бойынша 77 шақырым болатын жолға жөндеу жұмысы басталса, оның күні бүгінге дейін 54 шақырымы аяқталған. Сондай-ақ өтпелі кезең арқылы биылға ауысқан жобаларда осы жылы аяқталады деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Оралдың второй рабочий ауданының тұрғындары арнамызға хабарласып, өз мәселелерін жеткізді. Оларда үлкен бір аумаққа ортақ қойылған қоқыс салатын тек екі контейнер екен. Соның өзі уақытылы жиналмай, аудан қоқыстан көз ашпайтын жағдайға жеткен. Арнамызға хабарласқан тұрғындар көктем шыға, сасық ауаға тұншығып, дем ала алмайтындарын айтып шағымданды. Өйткені бүкіл ауданға үш қоқыс төгетін контейнер аздық ететін көрінеді. Оның өзі уақытында тазаланбайды екен. Микрорайон очень огромный, большой. Аудан өте үлкен, бәрі қалдықтарды осы жерге төгеді. Тіпті қоқысты газельмен әкеліп төккендерді де көрдік. Тазартылмағасын кейде өзіміз тазалаймыз қоқысты. Тұрғындар арасында тазалықты сақтамай барлық қоқысты төге салатындар да бар екен. Тіпті кейбірі өзге аумақтан келіп қоқыс қалдықтарын төгіп кететін көрінеді. Мы наблюдаем вот эту картину. Екі жылдан бері осы көрініс бізде. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына хабарласып, қоқыс төгетін жерді қоршасын деп айттық. Ешқандай жауап жоқ, ноль реакция. Ұялмай қоқысқа ақша жинайды және уақытында жиналмағандықтан мына жер сасыйды. Жазда демалу мүлде мүмкін емес. Тұрғындардың шағымын жауапты мекемеге жеткіздік. Олардың жауабы осындай. Бүкіл халық сөжеге алып барады. Біз таңертең алып кеткен контейнерларымыз уже обедке таман, түске таман уже толып барады. Ондай жайттар бар. Қазір оның үстіне мына көктем мезгілінде адамдар енді тек қана жағады екінші жұмысшы аудан емес, қала бойынша біз көріп отырып, бақылап отырып, таңертең алып кеткен жеріміз түсте толып барады, түсте алып кеткен жеріміз кеште толып барады. Соған байланысты біз бүгіннен бастап түнгі жағасымен шығарамыз ба деп жоспарлап отырмыз. Халықтың талабы енді орындалады деген сенімдеміз. Айдос Ашкенов, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК Ақыркекі телеарнасы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.
Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 000, 170 000 тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойына әр апта сайын.